Енді ұлттық домбыра күні тойланатын болды. Бұл туралы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев 13 маусым күні жарлыққа қол қойды. Бұйрықта қоғамда ұлттық мәдениет пен бірегейлікті сақтау және қайтада жаңғыру идеясы төңірегінде іске асырылғаны айтылды. Ұлттық домбыра күні шілденің 1-ші жексенбісінде аталып өтіледі, сондай-ақ бұл күн болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясына белгіленіп отырады.